11 жеке жылу электр орталығы мемлекет меншігіне қайтарылуы мүмкін. Станцияларға тексеріс жүргізген прокуратура жүйелі кемшіліктерді анықтаған. Нысандардағы қондырғылардың қазіргі жай-күйі алаңдатып отыр екен. Тіпті ондағы жабдықтардың ақау шығып, жылыту маусымы кезінде апаттарға келуі мүмкін дейді мамандар. Меншік иелеріне станцияларды күрделі жөндеу және модернизациялау міндеті жүктелді. Мәселе бүгінгі үкімет басшысының төрағалығымен өткен экономиканы монополиясыздандыру жөніндегі комиссияның отырысында қаралды. Әлихан Смайылов меншік иелері ескертуді елемесе, заң аясында нысандарды мемлекетке қайтару мәселесін жедел пысықтауды тапсырды. 11 жеке меншік жылу электр орталығын прокурорлық тексеру нәтижелері қаралды. Олардың кейбірінде жүйелі заң бұзушылықтар анықталды. Премьер-министр жөндеу және жаңғырту жұмыстарын кестесін бекітуді талап етті. Оны бұзған жағдайда нысандарды мемлекеттік меншікке қайтару жөнінде шаралар қабылданатын болады.